Сәлем, достар, сәлем, Айнель, қалың қалай? Сәлеметсіз бе, Бақытгүл? Бәрі жақсы. Сәлем, сәлем, достар. Бізді тыңдап көріп отырған көрермендерге де жалынды сәлем айтамыз. Бір апта өтті, өткенде біздің бірінші фрилансер күнделігі подкастымызды тыңдаған боларсыздар. Ал егер көрмеген болсаңыздар, онда тезірек барып көруді ұсынамын. Өйткені бізге сіздердің қолдауларыңыз әрине керек. Бүгін екінші аптаға аяқ бастық, және фрилансер күнделігінің екінші бөлімі. Осы аптада қандай жаңалық болды, не өзгерді? Жаңа өткендегі видеомызды фрилансер күнделігінің бірінші шығарымын көрген адамдар хабарласып жатыр ма, не айтып жатыр? Апта қалай өтті сонымен? Менде енді апта белсенді өтіп жатыр, себебі мен енді Инстаграм арқылы қарайтын көретін адамдар білет. Жұма күні бұйырса алғаш рет ой детокс подкастының көрермендермен бірге жазылымын жасайын деп жатырмын. Соған белсенді дайындалып жүрмін. Сондықтан енді сондай бір қарбаласта болып жүрген кезең. Оның үстіне Астана Медиа Уикқа мені подкастинг бойынша спикерлердің бірі ретінде шақырды. Бұйырса Астанаға дайындалып жатыр. Осындай бір шағын және маңызды, мен үшін подкаст ретінде маңызды шаралардың аясында жұмыс істеп жатырмын. Апта осылай өтіп жатыр. Жалпы енді шара алғаш рет өткізейін деп жатырмын ғой, сондықтан спонсор іздеу ол да қатар жүріп жатыр да, себебі қандай да бір шара өткізгеннен кейін енді оған айтарлықтай қаражат керек. Қазір енді бұл алғашқы кездесуді достардың қолдауымен өткізгелі жатырмын. Шара нақты қай күні өтеді? Қалай аталады? Ой детокс талқы деп аталады. Шара осы жұма күні кешке бұйырса өткіземін өзге эпик кеңістігінде. Бұл офлайн форматта, жалпы бұл негізі кең таралған форматтардың бірі. Көрермендерді шақырып, сен қандай да бір қонақпен эпизод жазасың, және оның ерекшелігі кездесуге келген қонақтар да өздерінің сұрақтарын спикерлерге қоя алады. Мысалы, бұл жерде тек қана жабық студияда мен ғана және қонақ болмайды. Бұл жерде бір дүйім жұрт болып жазу тәжірибесін қалыптастырғым келетті. Ол біздің Қазақстанда бірнеше талпынысы болды ондай жасаудың. Және ой детокста да осындай площадка болғанын қалаймын. Жалпы, Бақытгүл, өзіңізді білесіз ғой, қазақ тілінде өтетін шараларға осындай алаңдар өте қажет. Өйткені көбіне бізде енді мынадай неформальный дейді ғой, оны бейресми шараларды көбіне орыс тілді әріптестеріміз өткізіп жатады. Мен енді бір соған альтернатива балама ретінде осындай бір қазақ тілінде белді сарапшылардың басын қоса алатындай бір алаң жасағым келеді. Ондай шара алаңдар бар, бірақ ой детокс та сол жерде бір ойып тұрып өзінің орнына алады деген үміттемін. Өте жақсы. Яғни осы жұма 28-ші қазанда болады, иә? Өйткені неге нақтылап жатырмын? Кейін бұл подкасты, видеосын YouTube-тен мүмкін біраз уақыт өткен соң көрген кезде бұл апта қай апта деп адамдарда сұрақ туындай ма деген дегендіктен айтып жатырмын. Қазір менде Алматыда өткізіліп жатқан аудармашылардың семинарына қатысып жатырмын. Біз Алматыда Қазақстан санаторийінде өтіп жатыр. Соны да айта кетейін, өйткені бұл да бір қызық шара. Жаңағы сен айтып жатқандай, әртүрлі шара, бұл жерде екі шара өтіп жатыр да, жазушылардың резиденциясы және аудармашылардың семинары. Сондай қызық бір шара болып жатыр. Енді алдында біз сенімен бүгін тақырыбымыз салық туралы сөйлесеміз деп келістік. Сондықтан салық мәселесіне қалай қарайсың? Сен бұрын фирмада жұмыс істегенде, компанияда жұмыс істегенде оған мән беруші ме едің? Әлде қазір мына жеке өзіңе жұмыс істей бастаған кезде бұл мәселе үлкен болып алдыңда туындады ма? Жоқ, ондай проблемалар жоқ салықпен байланысты? Енді бұл үлкен негізі келелі мәселелердің бірі. Әдетте мысалы мен енді бухгалтерлік ешқандай экономикалық білімім жоқ, және көбіне енді өзің түсінбейтін білмейтін нәрселерге ден қоя бермейсің ғой. Мен мысалы бірнеше уақыттан бері айтып жүрмін ғой, жаңа жылдан бастап кетем деп жайлап дайындала бастадым. Сол кезде мен бірден өзіме
ип дейді ғой иә, жеке меншік, не түф не деп айтушы еді оны дұрыс, кәсіпкер. иә, жеке кәсіпкер куәлігін алдым ой-детокстың атына. Және сол уақыттан бастап мен осы жеке кәсіпкерлікті бастаған адам ретінде салық төлеуге міндетті болдым. Және бір қызығы, мен телефон арқылы ол жерде ақылдасып кеңессең болады, қалай ип ашқанда ол жерде көп салалар болады да, соны таңдауың керек, сенің қызметіңе сәйкес салаларды. Сол кезде мен телефонмен салық комитетіне, жаңағы өзімнің ауданымдағы бөлімшесіне хабарласып сұрадым, бірден жауап берді. Сол кезде маған айтқаны, өзіңіз қазір ешқандай ол қызметті көрсетпесеңіз де болашақта осы қызметті көрсетемін ау деген жерлерге де белгілерді қойып өзіңіздің жеке кәсіпкерлік қызметіңізге алсаңыз болады деді. Қазір енді бізде упрощенка дейді ғой, жеңілдетілген, ешкім біз 300% жаңағы түскен табыстан мемлекетке салық төлемейміз. Сондықтан мен де тыпырлатып алдым да, бәрін нанты істеп көрсе болады екен, нанты істеп көрсе болады екен, бәрін тізіп жаңағы белгілеп алдым. Бұл менің бірінші қатем болды. Сосын екінші қатем, жаңағы саған поштаңа көрсетілген электрондық поштаңа хаттар келеді, оны мұқият, сенде жұмыс жүрсін жүрмесін, табыс болсын болмасын, мұқият оқу керек екен. Мен мысалы ғой, менде ешқандай қазір қозғалыс жоқ қой, әсіресе ақшалай қозғалыс жоқ қой деп енді ашып қарайтын, бірақ енді шынымды айтайын, жөнді түсінбегендіктен әшейін бір қандай да бір хат шығар дедім де жауап қойып жүре бердім. Бұл екінші қателік болды менің тарапымнан жіберілген. Бізде жалпы қазір пайда болсын болмасын, упрощенка болғаннан кейін сен қандай да табыс салығын төлемейсің, бірақ міндеттелген салықтары бар. Ол мысалы міндетті зейнетақылық салық, иә, ол өте андай шағын процент төлейсің, минимальный дейді ғой, иә. Сосын міндетті сақтандыру полисі дейді, оған да салық төлейсің. Сосын әлеуметтік салық төлейсің. Соның бәрін жинағанда 12.100 теңге көлемінде сен ай сайын мемлекетке ақша салық төлеп тұруың керек. Бұл менің үшінші қателігім болды деп ойлаймын, себебі мен табыс таппай жатып мемлекетке салық төлей бастадым. Осындай шағын салық болса да, мен енді 12.100 теңге төлемедім, себебі менде ешқандай да бір табыс болмады, бірақ 4.200 теңге міндетті медициналық салықты төледім. Менен қазір аттарын дұрыс айтпауым мүмкін, көрермендер, тыңдармандар мені кешірсін, бірақ тексерсін, жалпы алгоритмі осындай. Және осылай мен енді басында айттым ғой, көп нәрсені белгілеп тастадым деп, ол қызметті көрсетейін көрсетпейін. Бір күні маған салық комитетінен хат келеді, Айнель оны ашады да, менде ешқандай қозғалыс жоқ қой салық комитетіне, менен не керек, мен міндетті 4.200 теңгені төлеп жүрмін ғой деймін де жаба саламын. Сосын бір күні тұрсам, бүкіл счеттарым бұғатталған менің, ешқандай жаңа төлей алмаймын, иә. Сосын банк қызметкерлеріне хабарласам, олар маған айтады, сіз өзіңіздің жаңа тіркелген салық комитетіне барып, сол жерде өзіңіз барып, кәдімгідей онлайн емес, офлайн барып мәселені талқылаңыз, өзіңіз сұраңыз қандай проблема екенін дейді. Барсам, мен жаңағы көп таңдаған галочкаларымның ішінде, қызметтерімнің ішінде, иә, қызмет түрлерінің ішінде жаңағы жеңілдетілген упрощенка дейді ғой, жеңілдетілген жаңағы салықтан босатпайтын қызметтер көрсетілген екен. Және ондай қызметтер көрсетілгеннен кейін, ол автоматты түрде сен салық төлемей жүрген экономикалық қылмыскер ретінде сенің жаңағы счетыңның бәрін бұғаттап тастайды. Ол жерде сенде қызмет жасап жатсың ба, жасамай жатсың ба, счетыңда ақша бар ма жоқ, ол жерде қажет емес нәрселер де оларға. Сосын барып жаңағыдай түсініктеме жазып, мен ондай қызмет көрсетпеймін, менің шотымды ашыңызшы деп хат жаздым, түсініктеме жаздым. Олар мен кәдімгідей түсіндіру жұмысын өткізді, қандай менен қателік кеткенін түсіндірді. Ол Және жерде бір сұрақ бар, Айнель. Ол жерде бір сұрақ қойып кетейін. Бағана басында айттым ғой, сен кеңескен кезде осы жеке кәсіпкерлікті ашуға байланысты саған кеңесші көп нәрсені белгілесем болады деп кеңес берді ғой. Сен соған құлақ астың. Яғни кеңес дұрыс бермеген болып тұр ғой.
иә сені дұрыс жолға салмай басқа жаққа бұрып жіберді, қателестірді. Иә, мүмкін ол кісі айтқан шығар, мысалы мынандай қызмет түрлері жеңілдетілген қызмет түрлеріне жатады деп айтқан шығар. Енді мен қазір есімде жоқ, бірақ енді айтса мен құлағым сап. Ақтап атқан жоқпын, мен кейде өзім де айтамын да, біз адамдар кейде мұқият болмаймыз ғой, енді ондай да болады да. Сосын мысалы кейін өзіме осындай басыма іс түскеннен кейін менің өзімнің таныс бухгалтер құрбым бар, сонымен кеңестім да. Сол кезде ойлаймын да, неге мен ашып жатқанда осындай жеке кәсіпкерлікпен айналысатын адамдар бар, бухгалтер таныстарымыз бар, неге біз мен олармен кеңеспегенмін деп өзіме өзім былай таң қалдым, өзіме өзім ұрыстым. Бұл енді маған үлкен үлкен сабақ болды. Сөйтіп сондай бір қызық нәрсе болғаны есімде. Қазір енді келесі 2023 жылдан қалай аяқталды? Қалай аяқталды сол мәселе? бұл маған оны түсіндірді. түсіндірді. Және мысалы бір ғана қызметкерден өтпейсің, бірнеше қызметкерден өтесің. Ол жерде өздерінің системасы сондай ғой, деймін, бір ашықтықты насихаттайтын ба екен. Бірақ адам емес, бірнеше адам сенің құжаттарыңды қарайды, сенімен тілдеседі. Сосын маған выговор берді ресми түрде, кәдімгідей выговор. Иә, кәдімгі менің шотымды ашу үшін оларда ресми бекітілген қағаз болу керек, қандай негізде олар менің шотымды ашты. Мысалы сол енді мен, олар айтты, егер келесі жылы тағы да осындай қате жасасаңыз, сіз 60,000 теңге көлемінде штраф төлеу, айыппұл төлейсіз. Мұқият болыңыз, бізден келген хаттарды ашыңыз, түсінбейсіз. Негізі ол хат келгенде саған бір ай уақыт береді екен, жаңағы сен алған хаттыңды, қандай қателіктерің болса оны жөндеуге саған бір ай уақыт береді, оның үстіне тағы 10 күн қосып береді екен. Сонда адамдарда 40 күн уақытысы бар. Мен енді өзімнен кеткен қате болды, ол кезде демалыста жүрдім, мән бермедім деген сияқты нәрсе болды да, шотым бұғатталғанда ғана барып аудандағы, жаңа аудандық салық комитетіне барғам ғой енді. Сол қызық екен. Әрине, сонда мұқият болу керек болып тұр ғой. Осыдан кейін осындай қателіктер басынан өтті, шештің, салық кодексін оқыдың ба енді? әрине оқымадым, бақытгүл. Қалай оқымайсың енді? Мен оқымадым, бірақ мен бухгалтерді қызметке алдым. Яғни түсіндім, бұл мен үшін өте, енді уақыт бөліп оқысам да аса, енді қандай да негізгі нәрселерді түсіндім. Маған құрбым түсіндірді, мынандай мынандай нәрселер бар, мынандай мынандай салықтар төлеуің керек, әр айдың 25-іне мынандай салық төлейсің, егер қандай да бір табыс тапсаң мынандай көлемде төлейсің, деп ол маған түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Сосын ойлана келе мен ойладым, оның енді отчет бар, есеп бар тапсыратын, оның үстіне мен енді қазір белсенді қызмет істеп жатырмын ғой, енді счетыма қандай да бір пайда түсудің амалын жасап жатырмын ғой, сондықтан болашақта маған енді оны да мен істесем, білмеймін, енді әмбебап болып кететін шығармын деп ойладым да. Онда оны мамандарға сеніп тапсырайын дедім. Нәтижесінде менің командамда аутсорс бухгалтер қызметкері пайда болды. Жақсы. Сонда салық осымен аяқталды дейсің ғой сен үшін, иә? Салықтың мәселесі аяқталды деп бухгалтермен шешіп айта қойдың. аяқталды деп айта алмаймын, себебі біз қазір енді жеңілдетілген упрощенка дейді ғой, 2023 жылдан бастап қайттан 3% салық төлейтін шығармыз. Ол кезде де мен білуім керек нәрселер болатын шығар. Мүмкін қазір фриланста жүрген, бізді көріп атқан адамдар бар шығар, мен білмеген нәрселер болса жазып кетсін, айтып кетсін. Мен айтып жатырмын ғой, мен новичокпын. Сондықтан кішкене негізі ақпараттану керек. Әрине, көп оқып көп нәрсені білу керек болып тұр ғой, иә? Хабардар болу керек. Сондықтан жұмыс көп болған сайын адамның өзіне қоятын жауапкершілігі де талабы да көбейе түседі. Осыдан келіп перфекционизм деген мәселе туындайды. Сен қаншалықты перфекционистсің? Енді сіз мені жақсы танисыз ғой, бақытгүл, перфекционист деп ойлайсыз ба мені? Білмеймін енді, әркім өзін ішінен қалай ойлайды соны. Иә, бір жағынан перфекционист деп ойлаймын, өйткені сен әрбір бастаған ісіңді
өте тиянақты және жақсы сапада жауапкершілікпен жасауға тырысатын адамсың ғой. Бірақ перфекционист, енді қазір бірінші перфекционизм туралы жалпы сөйлесіп алайық та, қалай түсінеміз соны бір келкіге келтіріп алу керек те, өйткені перфекционизмді әртүрлі түсінуге болады. Мен өзімді шыны керек перфекционистпін деп ойламаймын, өйткені перфекционист деген енді әр нәрсеге тыңғылықты көңіл бөлетін адам ғой, идеальный болу керек та, оның қолынан шыққан нәрсе. Тамақ пісірсе тамағы күшті болу керек, ремонт жасаса ремонты күшті болу керек, подкаст жасаса подкасты керемет болу керек деген сияқты. Мен өзімді мысалы перфекционисттер қатарына қоспаймын, бірақ мен жалпы мені қоршаған адамдардың көбі перфекционист болды да, және мен сияқты перфекционист емес адамдармен араласқан оларға қиын. Себебі олар өздеріне талапты қатты қойғаннан кейін айналасындағы адамдарға да олардың жасап жатқан дүниесіне де талапты өте жоғары қояды да. Ал мен менің негізгі мақсатым ол, мен әр нәрсені, нені бастасам да, мысалы Бақытгүл, мен бүйтіп ойламаймын да, бұл ойбай менің өмірімде жасап жатқан соңғы дүние деп ойламаймын. Мен ойлаймын, мен жасап көрейін, менде бір таза адами қызығушылық бар да, қалай жасап көрсем қалай болады, мен мына жерде өзімді қалай ұстаймын деп. Тіпті мен мысалы подкастингке келгенімнің бірнеше себебі болды ғой, соның бірі жаңағы адамдардың алдында сөз сөйлеу. Иә, мен бірнеше выступление жасадым, сол кезде жаңа көпшіліктің алдында сөз сөйледім, өте провальный дейді ғой, өте нашар өткен презентациялар көп, бір екеу болды. Тіпті мен, маған келіп айтқан адамдар болды, Айнель, сен сондай білдей пиар маманысың, сенің осындай презентация жасайды деп ойламаппын деген, қатты қысылған, жаңа көпшіліктің мысы басқан кездер болды да менде. Сол кезде мысалы мен ойлаймын, басқа адам болса айтатын еді, құрсын, маған бұндай стресс керек емес. Яғни көпшіліктің алдында сөйлеу ол менің нәрсем емес деп ойлау мүмкін еді. Ал мен өзіме оған челлендж дейді ғой, сондай ретінде қарадым да, ойладым, мынау менің осал түсім екен, бірақ мен өзім сөйлегенді ұнатамын, маған бұл қызық. Яғни мен көбірек сөйлеу машығымды дамытуым керек деп ойладым да, осы подкастқа келуімнің тағы да бір себебі осы етін. Сондықтан подкастта да мысалы жаңадан бастадым, көп нәрсені білмедім, перфекционист болсам оқитын едім, ізденетін едім, керемет құрылғылар сатып алатын едім. Менде ондай ештеме болған жоқ, менде тек қана қызығушылық болды, жасап көрсем деген ниет болды, болды. Әлі күнге дейін мысалы түрлі сын естейсің ғой, және мен мысалы ол сындарды тыңдаймын, бірақ көңіліме қатты қабылдамауға тырыстым да, себебі жасаған адам жасамай айтатын адамдар бар да. Әрине, әрине, сынай беретін, иә. Өзім жасап көрмеймін, мен де айтамын сондай кезде. Ал өзім жасаған да, болсаң, сен де жаса, сен де осындай нәтиже көрсетіп көр, сонда салыстыруға болады. Осы жерде қайталап келейікші, жаңа айналаңдағы перфекционист адамдар көп болды дедің ғой, ол неден көрініс тапты? Ол неден көрініс тапты? Мысалы мен ондай, сен былай шығара сапсың, мен өйтіп шығармас едім, сен боянбай шыға сапсың, мен боянбай шықпас едім эфирге, тіпті оға дейін қарайды да. Сен сұрағыңды қойғанда орысша ойлап қойғаның көрініп тұр, клише болды дейді да. Мысалы мен қазақи жаңағы сұрақтарды жазып тыңғылықты дайындалар едім деген сияқты көп айтады да, жұрнақтарды дұрыс қолданбадың дегенге дейін мысалышы. Немесе дыбыстың сапасы нашар болды, қонақты аша алмадың, мен мысалы жасасам бүйтер еді, ондай көп та, көп та айтылатын нәрсе. Міне, тіпті мен ремонт жасадым ғой, Бақытгүл білесіз иә, жарты жыл бұрын ба, бір жыл бұрын ремонт жасадым. Сол кезде менімен қатар бірнеше құрбым ремонт жасай бастады. Олардың жаңағы, мен мысалы барамын, түс таңдаймын, о, мынау түсті таңдадым, сосын қайттым, маған дизайнер жазып берді, кодтарым болды. Кейін құрбыларыма қарасам, олар осы сұр түстердің бірнеше оттенігін алады, оны бояйды, күндіз жарықта қалай көрінеді, светпен қалай көрінеді, оның бәрін зерттейді де, кәдімгі стресс болады шы. Сосын мен айтамын да, мен олардың қасында әшейін ойланбастан ремонт жасап тастаппын ғой деп. Мысалы осындай нәрселерде көп білінеді.
бұл жерде перфекционизмнің екі үш түрі бар екен ғой. Перфекционизм адам өзінен талап ететін перфекционизм, басқалардан талап ететін перфекционизм, және қоғамдық пікір бар ғой, қоғамдық пікірдің әсерінен болатын перфекционизм деген түрлер бар екен. Сондықтан саған жаңағы басқа адамдардың тарапынан талап ететін перфекционизм көбірек болып кеткен сияқты ғой. Мүмкін, мүмкін. Мен енді өзіме қателесуге мүмкіндік бергеннен кейін елдерге де ондай бүйтіп сен бүйтуің керек еді деп қарамаймын да, ештеме жоқ деп ойлаймын да. Құласаң тұрасың, қателессең ештеме етпейді. Бұмен өмір шектеліп, ең бастысы жаңа қатеңнен үйрену ғой. Кейбір адамдар болады, сен қарайсың, араласасың. Мысалы, мен қазір студенттермен жұмыс істеп жатырмын ғой, байқаймын да. Осы бастан ақ қатесінен үйренетін адамдар бар да, қателессе де мойындамайтын адамдар бар. Мысалышы, ол да қызық бір да, бақылағанға. Бірақ мен өзіме кешірімді болғаннан кейін елге де кешірімдімін да. Иә, өте жақсы. Онда осы перфекционизм туралы кітап оқыдың ба, кино көрдің бе, бір сондай сырттан әсерлер бар ма? Немесе бір сол шығармада, немесе кинода, о, мынау перфекционист екен деген сияқты бір кейіпкерлер кезікті ме? Мүмкін, бірақ қазір енді ойыма ешкім түспей жатыр. Бір нақты «Дьявол носит Прада», «Дьявол носит Прада» деген фильм бар еді ғой, сол жердегі басты. Есіңде ме? Есіңде жоқ па? иә, есімде, аха. Кім еді? Түф, Мэрил Стрип ойнайды ғой. Иә. Енді негізі адамдар әртүрлі ғой, бақыт көрші. Мысалы, тіпті командада да жинағанда мен бұрында ойлайтын, өзіме ыңғайлы адамдармен жұмыс істеген дұрыс, өзімен көзқарасы ұқсас адамдармен істеген дұрыс. Қазір ойласам, командаңда әртүрлі адамдар болу керек. Перфекционистің де пайдасы бар кездер болады, себебі сен байқамаған нәрсеге олар зер салады. Сен мысалы үтір нүкте кейде маған мысалы қатты маңызды емес та, бірақ перфекционист құрбым немесе редактор қараса, білесің да, ол адамға сенуге болатынын, ол жаңағы сенің жіберген қателігіңнің артын жөндеп күшті нәрсе қылады деген сияқты. Сондықтан меніңше, ой, мынау мынандай екен, мынау перфекционист екен, мынау перфекционист емес екен деп, біз жалпы қоғам ретінде, адам ретінде, ұйым ретінде бір бірімізді сынамауымыз керек та. Қайта әртүрлі адамдарды жинап бір бірімізден үйренуіміз керек. Бірақ серьезно әр нәрсені қабылдамау керек. Мысалы, сіз де маған айтасыз ғой, енді сен тым күрделендіріп жібердің деп айтасыз көбінесе. Мен кейде бір нәрсе айтқанда айтасыз ғой, мен бүйтемін сөйтемін сөйтемін, бірақ оны бүйту үшін андай керек мындай керек дегенде, мысалы сіз айтасыз, Айнель, сен тым күрделендіріп жібердің дейді. Мен сол кезде сабама түсемін, шын айтамын, сіздің сөзіңізге құлақ асам да ойлаймын, че то мен слишком мынау нәрсенің маңыздылығын жоғарылатып жібердім. Яғни маған кішкене сабама түсу керек, оның маңыздылығын төмендету керек та, қайттан қарау керек деймін. Маған қатты көмектеседі сол. Осы жерде бір нәрсе айтып кетейінші, осындай кезде адамдар жаңағыдай әртүрлі ой, анау керек, мынау керек, ақша керек деп ойлап таба бастағанда, жаңағыны іштей бір түп санасында істегісі келмей ары қарай ысыратын сияқты да, яғни жаңағы тез істей салатын нәрсені қиындатып, оған жеткізбей ой деп ысыра берген сайын ол жүзеге аспайтын нәрсе болып қалатын сияқты. Осы жерде жаңа тағы бір нәрсе айтқым келіп отыр. Netflix-ке байланысты бір кітап оқығанмын. Сол жерде мысалы идея бар, идеяны жүзеге асыру үшін команда жиналады. Иә, жаңа сен де айтып жатсың, айналам ғой, біраз адам жинағым келеді деп. Мысалы команда жинағанда әр команданың мүшесі өз саласында, айталық, кәсіби деңгейі өте жоғары адамдар. Бұл жерде идея маңызды ма, жоқ әлде сол адамдардың бірлесіп бір біріне үйлесіп жұмыс істей алуы маңызды ма, қалай ойлайсың? Меніңше идея да маңызды, сол идеяны адам көшбасшы да маңызды, және адамдар да маңызды. Мен енді ұзақ жылдар бойы үкіметтік емес ұйымдарда жұмыс істедім, ол жерде құндылық адам, иә, болатын. Әлі күнге дейін мен солай ойлаймын. Маған бірінші орында ол адам тұрады.
иә, және оның құндылықтары. Бірақ мысалы менің идеям подкасты маған бір ыңғайлы жері, мен өзім жүргіземін да подкасты ше, және менің соведущийім жоқ, монтажерым да студиям да ол менің қалауыммен жүретін нәрсе да. Яғни бұл жерде мен еркінмін. Маған өзіңе қожасың, иә. Иә, менің соңғы сөзім ол соңғы сөз да. Сондықтан маған бұл жерде ыңғайлы. Бірақ мен қазір команда жинап жатырмын ғой, жан жағыма. Өзім өсіргім келетін адамдар бар, өзім жалдаған, қарап жүрген, жалдағым келетін, бірге істескім келетін адамдар бар. Ол жерде мен ойлаймын, адамдармен санасуды үйренуім керек деп. Мысалы, егер менің идеям, вау, күшті, мен тек қана осылай жасаймын деп кете бермеймін, егер мысалы бірнеше адам оны дұрыс емес десе, ең құрғанда тоқтап зер салу керек деп ойлаймын да. Неге адамдар өйтіп айтып жатыр, оның түбінде не жатыр, мүмкін мен шынымен қателесіп жатқан шығармын деген сияқты. Сондықтан енді болашақта үлкен команда болып жатса, енді бұл сұраққа нақтырақ жауап берермін деп, бірақ маған мысалы қазір адам бірінші орында, идеядан гөрі. Иә, жаңа оқыған кітаптарымда да негізі адамдардың үйлесіп жұмыс істеуі кейде идеяны жүзеге асырудан гөрі маңыздырақ. Ол бірінші жағдай. Екіншісі, егер сенің кәсіби деңгейің жоғары болса және саған жұмыс беруші жеткілікті түрде ақша төлей алмаса, сен жұмыстан кеткің келсе, а жарайды, кете бер дейді ғой. Мысалы, мен сондай нәрсені қабылдай алмаймын және дұрыс емес деп есептеймін. Netflix-те кезінде мүмкіндігінше кәсіби деңгейі жоғары адамды орнында қалдыруға тырысады. Өйткені осы нарықта сол адамнан артық білетін бірде бір маман жоқ. Соны олар зерттейді, қарайды, айтады, бұдан мықты кім бар? Бұдан мықты ешкім болмаса, оны басқа жаққа жібермеуіміз керек. Оны мүмкіндігінше өз компаниямызда алып қалуымыз керек те, ол сұраған жалақысын беруіміз керек деген ұстанымды ұстаған. Ол бір. Екінші нәрсе, жаңа сен айтып жатсың, мысалы, мен осылай дұрыс деп ойлаймын, бірақ басқа адамдар жиналып, жоқ, сен қателесіп жатсың деп айтады. Сол кезде қателік жіберуге адамның құқы бар. Иә, сен бір нәрсені істедің, бір жылдан кейін алған идеяң дұрыс емес екенін және таңдауыңның қате екенін түсінген кезде нәтиже жоқ, сен ақша, уақытты босқа құрттың деп саналады. Сол кезде сенің бастығың саған, мен саған айттым ғой, сен неге бұлай істедің деп тұрады ма? Жоқ, әлде жарайды, ондай да болады, бұл да бір үлкен тәжірибе болды, бұдан қандай сабақ аламыз деп ары қарай жұмыс істеуге мүмкіндік беремін. Мәселе сода болып тұр да. Сондықтан жұмысты ұйымдастырудың басқа да жолдары бар екенін айтып беріп отыр. Сондықтан кітап оқыңыздар, және шетел болса да үлкен халықаралық компаниялардың осындай тәжірибелері өте көп көмектеседі деп ойлаймын. Мысалы, маған қатты ұнап жатыр, мен мысалы армандаймын. Я кейбір сондай, егер компанияда, қазір мен де фрилансспын ғой, егер компанияда істесем, сондай адамды сыйлайтын және оның барлық ойымен санасатын және оған кәсіби деңгейі жоғары маман ретінде қарап жауапкершілік арта алатын жерде бірігіп істегім келеді де, сондай. Иә, дұрыс айтасың. Меніңше ол кез келген, ол сен жалғыз өзің істе, көп адаммен істе, адамның жаңағы несі, кругозоры дейді ғой, өзінің өзі ұстауы, эмоцияға ырық бермей өзін өзі ұстай білу қасиеті де ерекше де. Әсіресе сен егер көшбасшы боламын десең, бір жаңа қандай да бір жобаның бас қасында боламын десең, меніңше бір сенде кәсіби машықтан бұрын адами қасиеттерің жоғары болу керек деп өзім солай түсінемін де. Сен 4 минут қалды, Бақытгүл. Иә. Осымен қазір аяқтаймыз. Келесі аптаға қандай жоспар бар? Келесі аптаға, енді бұл аптаға аман есен ой детокс талқыны өткізгім келеді біраз. Бұл жабық форматта өтетін шара. Мен қазір енді оған тек қана ой детокстың әр маусымында қонақта болған алматылық геройларды дейді ғой,
кейіпкерлерді. кейіпкерлерді шақырып жатырмын, иә, және журналистер, дос жаран деген сияқты, енді ой детокстың патрондарын шақырып жатырмын. Сондықтан енді бұл жабық форматта өтетін шара көрейін деп жатырмын. Қалай өтеді? Себебі екі ақ камераға жазамыз. Бұл жерде де техникалық, менде андай қаражатқа келіп тірелгеннен кейін артықшылық жоқ та, екі камерамен жазған қалай болады, оны да сынап көргім келеді. Жалпы аудиториямен жұмыс деген қалай болады деп. Және бар ойым сонда, аман есен өткізсем, келесі апта әрине міндетті түрде өз әсерлерімен бөлісем, және болашақта бұл алаңның ашық, бүкіл ой детокс тыңдармандары, жалпы қандай да бір осы орта іздеп жүрген адамдардың ойын айтуға мүмкіндік беретін алаң болғанын қалаймын, және осы бағытта да өзіме үлкен үлкен жоспарлар қойып отырмын, соны жүзеге асыруға тырысамын. Жақсы, жақсы. Онда осымен фрилансер күнделігін аяқтайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет, Бақытгүл. Так, остановить.